сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Тұрақты тіркестерге арналған жаңа сабағымызға қош келдіңіздер. Құрметті тыңдаушылар, суретке назар аударайық. Түйе қандай, түйме қандай? Екі суретті салыстырып көріңіздер. Екі сөздің түбірлері ұқсас болғанымен, көлемі жағынан үлкен айырмашылықты көріп тұрсыздар. Түйме киімге тағылатын кіп-кішкене ғана зат болса, түйе алып жануар. Қазақ халқында түйме дейді, түйеде етті деген тұрақты тіркес бар. Түйме дейді, түйеде етті тұрақты тіркесінің мағынасы ұлғайту, үлкейту, асырып айту. Түйме дейді, түйеде етті тұрақты тіркесін қай кезде қолданамыз? Біреуге жала жапқанда кішкентай кінәсін үлкейтіп, асырып айтатындар бар.